петропавлдағы қазақ зағыптар қоғам ұйымында ұрлық фактісі тіркелді мекемеде қызмет ететін 29 жастағы ер адам өткен жылы кәсіпорын балансындағы жарамсыз жүк тиегішті арзан бағыға жүндейтін айтып алып кеткен Алайдараға бір біршама уақыт салып өзі де жоғалған арнайы техника да қайтпаған осыдан кейін қоғамдық бірлестік директор тәртіп сақшыларына жүгінеді мамандар жедел іздестіру нәтижесінде пысыққайды тапқан ол ескі жүк тиегішті қалыпқа келтірудің орнына оны металл қабылдайтын жерге өткізіп жіберіпті бүгінде қазақ зайғыптар қоғамына келтірілген шығын 700 жүз тенгені теңгені құрап отыр